раянаның туған күні қалай өтті деп сұрап жатсыздар ғой таңертең осылай раяна өзінің баннерінің қасына жатып ұйықтады сосын таң азанмен осылай өздің ә, семейный достарымыз келді құттықтап туған күнімен барлығымыз отырып жақсылап шай ішіп алдық үйге қонақ келді деп раяна қуанып жүр сосын екі қызды киіндіріп алып гранд паркке қарай шықтық мен, күн деген жаман қатты ыстық амал жоқ шықтық қой раянаның көңілі үшін негізі кешкісін шығу керек еді паркке ма бұлар е ойнайтын возрастта емес е қыдыратын возраст емес білмеймін не туда не сюда короче қазіргі возрасттары ертеңісінен биге бару керек екі осындай ә, купальник пен велосипедка көрдік бір прикол айтайын ба үйдегі ескі кроссовкиларын киіп шығып кеткен ғой мен бұны гранд паркке барған кезде бірақ көрдім позор ничего онда ондай болып тұрады енді сосын обедтеніп алдық осылай отырып ә, папасы екеуміз ланджо жедік екі қызға осындай детский меню алып бердік сыртқа шықса болды фри дейтін әдеттері бар осы балалардың барлығы осындай ма сосын раянаның өзінің заказы бар менің туған күніме осындай набор алып беріңіз деген бұл жолы оңай әрі жеңіл құтылдық былтыр жүз мың теңгеге түскенбіз төртеуіне төрт велосипед алып білмеймін біреуінің туған күні болса бәріне подарка аламыз ғой әйтеуір раяна бойыл бірінші классқа ханшайым нолевойға барады сызып жазып үйренеді жүде жақсы болды кешкісін әжесі келді торт алып келді а, қызына осындай сылықтарын тәтті мәтті алып кепті балаларға раянаның ғана туған күні деген түсінсің ба балалар раяна өзінің сылығын алып жүгіріп бара артына мынаның барлығы жүгірді опять 25 пять біреуі жылау керек эх өмір қызық қой негізі осындай ма өзі Или бізде ғана ма